Түркістан облысында су тасқыннан келер қауіп жоқ. Бұл күнделікті мониторинг қорытындысында мәлім болған ақпарат. Алдын алу және келеңсіз салдарды болдырмау мақсатында аймақ басшысы Өмірзақ Шөкеев осы мәселелерді талқылап талдады. Жиында бұдан өзге де ауқымды тақырып қозғалып, аудан қала әкімдері мен басқарма басшыларына тапсырма берілді. Нұрсұлтан Мұхамеджанның материалында. Жиында Шардара ауданындағы Сырдария өзені жағасындағы қорған стамбасының қазіргі ахуалы сөз болды. 2017 жылы тасқын судан шайылғаны әлі күнге дейін есімізде. Ендігі бір қауіп осы орында болып тұр екен. Енді қалпына келтіру үшін комиссия құрылып, қауіптің алдын алу мақсатында күш салынбақ. Сондай-ақ Өмірзақ Естайұлы жауапты сала жетекшілеріне суармалы су тапшылығының алдын алуды тапсырды. Сондай-ақ көмекке мұқтаж жандарға демеу болған қамқорлық кешенді бағдарламасы халықтың қуанышын еселегені белгілі. Бұл тақырыпта күн тәртібінен түспейденді. Жан-жақты көмек көрсетуді көздеген ауқымды шараясында 1643 отбасы қамқорлықтың шарапатын сезініп көмек алады. Ол үшін аудан, ауыл әкімдері, депутаттар мен кәсіпкерлер және белсенділер оларға тәлімгер ретінде бекітілді. Мынау жедел топтардың бәрі айқындады, кімге қандай мәселе қажеттілігі. Бұрынғыдағы енді тек қана демеушілердің көмектерінен жаңағы көмектесіп келді. Ендігі алдағы жұмыс осы жоспар бойынша жасақталуы тиіс. Мына мына жерде байқасаңыздар, ең басым бөлігі 7-8% бұрынғыдағы ақшалай азық түлік жиынтығы, яғни бұрынғыдағы олардың күнкөрісіне жетпейтін қаржы бар. Екінші кезекте киім кешек орда тұр. Сондай мәселе жұмыспен қамту мына жерде 38%. Барлығы толыққанды бір отбасының ғана өзі алынды, ал отбасының өзі 2-3 адам болып осыны жұмыспен қамтуды талап ететін болатын болса, бұл көрсеткіш әрине одан да үлкен болады. 2020 жылдың қазан айында жалпы ұлттық халық санағы өтеді. Бұл ел тарихындағы үшінші санақ. Бірінші 30-шы қазан аралығында жоспарланған ауқымды шараның біраз ерекшелігі болғалы тұр. Науқандық жұмысқа заманауи ақпараттық технологиялар кеңінен пайдаланылмақ. Мәселен, ең алдымен қазақстандықтарға интернет арқылы деректерін өз бетінше ендіру және барлық сұрақтарға жауап беріп, белгі соғу мүмкіндігі ұсынылады. Ал деректерді аралап сұрау жүргізу үшін 30,000 маман дайындыққа аттанбақ. Түркістан қаласынан Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрлан Алтынбеков, жаңалықтар.